Армысыздар, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сингапурлық Hotel Properties Limited компаниясының негізін қалаушы Онг Бэнг Сэнгпен кездесті. Басқосуда туризм саласын дамыту және бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мәселелер талқыланды. Елбасы Қазақстан мен Сингапур арасында достық қарым-қатынас қалыптасқан және жоғары дәрежеде әріптестік байланыс орнағанын атап өтті. Сондай-ақ Астананың туристік әлеуетін арттыру үшін қолға алынған шаралар жөнінде әңгімелеп, еліміздің бұл саланы қарқынды түрде дамытуға ниетті екенін алға тартты. Сингапуром у нас давние хорошие отношения. Я долго дружил с господином Ли Куан Ю, и мы были друзья. Соответственно, сегодняшним премьер-министром тоже имеем близкие отношения. На всех международных площадках мы встречаемся всегда, беседуем, как нам укрепить отношения между нашими странами. Я слышал, что вы хотите работать у нас. Человек, известный в гостиничном бизнесе, в многих странах работаете. Вот это новая столица наша. Его сделать туристическим и учимся пройденному пути Сингапуру. Мен Қазақстанға инвестиция құюға 25 жылға кешіккен сияқтымын. Себебі осынша уақыт бұрын Ли Куан Ю мырза Алматыдағы бірнеше қонақ үйдің жобасына назар аударуымды сұраған еді. Бастапқыда ондағы нысандарды жаңғырту туралы ой болды. Бірақ сол уақытта Қазақстанның мүмкіндіктерін қазіргідей толық білмедік. Ли Куан Ю мырза, сіздің мемлекет туралы талай рет айтты және мүмкіндіктеріңіздің зор екенін жеткізген еді. Сингапурлық кәсіпкер Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Қазақстан жоғары жетістіктерге қол жеткізгенін де айтты. Сонымен қатар ол елордада жаңа қонақ үй салу жоспарын жария етті. Президент мырзамен кездескеніме қуаныштымын. Біз Астанада жаңа қонақ үй салу мәселесін талқыладық. Мен мұнда өткен 20 жыл ішінде атқарылған жұмыстарды көріп таң қалдым. Енді бұл қаланы 21-ші ғасырдың Астанасы атандырсақ деген ортақ ойымыз бар. Менің пайымдауымша, жаңа қонақ үй Астананың мәртебесін арттыруға зор үлес қосуы тиіс. Ұялы байланыс абоненттері телефон құрылғысын 2018 жылдың аяғына дейін өз атына тіркеу қажет. Өткен 2019 жылдың қаңтарынан бастап тіркелмеген нөмірлер оператордың байланыс қызметінен тыс қалуы мүмкін. Бұл туралы бүгін ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев халық алдында есеп беру жиынында хабарлады. Оның айтуынша, бұл халықаралық тәжірибе смартфон ұрлығы сияқты ұсақ қылмыстар санын едәуір азайтады. Өткен жылды қорытындылау шарасында ведомство басшысы телекөпір арқылы өңірлерден қойылған сұрақтарға жауап беріп, жеке блогына түскен сауалдарды да назарға алды. Ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев баяндамасын цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының орындалу барысынан бастады. Мәселен, осы жылдың соңына дейін Маңғыстау, Жамбыл және оңтүстік Қазақстан облыстарында аналогтық телерадио хабар тарату желісі тоқтатылып, толық цифрлық жүйеге ауыстырылады. Сондай-ақ, отандық телеарналарды онлайн режимде көруге мүмкіндік беретін Ғалам ТВ жобасы да жаңартылған. Еліміздің өзге де аймақтары цифрлық хабар таратуға 20-ші жылдың соңына дейін ауысады. Сонымен қатар, Отау ТВ отандық спутниктік операторын дамыту мақсатында жаңа Отау Плюс ақылы пакеттің іске қосуды жоспарлап отырмыз. Оның құрамында шетелдік түрлі жанрдағы белгілі 14 телеарна болады. Министр телекоммуникация және Қазақстандық пошта қызметі саласында атқарылып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Одним из направлений, принятых в прошлом году госпрограммы «Цифровой Казахстан», цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарлама шеңберінде азаматтардың интернетке қол жетімділігін арттыру жұмыстары қолға алынды. Бүгінде елде 13 миллионнан астам адам жоғары жылдамдықты интернетті пайдаланады. Тұрғындар саны 10 мыңнан асатын елді мекендері байланыстың 3G стандартын, ал 50 мың тұрғыны бар қалалар мен аудан орталықтары 4G желісін қолданады. Өткен жылы елдегі барлық аудан орталығы 4G-ге қосылды. Министрліктің ендігі мақсаты кең жолақты интернетті ауылдық жерлерге тарту. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы осы мақсатта бірқатар жоба қолға алынды. Осыған байланысты 2021 жылға дейін жоғары жылдамдықты интернетпен 1249 елді мекен қамтылады. Бұл шамамен 2 миллионнан астам азамат. Сонымен қатар электрондық еңбек биржасы жобасы бүгінде мемлекеттік органдардың бірыңғай цифрлық рекрутинг алаңына айналып отыр. Порталда жалпы 33 мыңнан астам бос жұмыс орны ұсынылған. Осы арқылы 25 мың адам екі қолға бір күрек тапты.
До конца года планируется открыть цифровые зоны в каждом областном центре по всей. Жыл соңына дейін барлық облыс орталығында халыққа қызмет көрсету толық цифрлық форматқа көшіріледі. Арнайы терминалдар арқылы азаматтар оператордың көмегінсіз-ақ өзіне қажетті анықтаманы ала алады. Бүгінде электрондық үкімет порталы арқылы азаматтарға мемлекеттік қызметтің 235 түрі ұсынылып отыр. ЕГОВ арқылы 2012 жылдан бастап 135 мыңнан астам компания ашылды. Ал электрондық лицензиялау порталы 400-ге жуық автоматтандырылған сервистік қызмет көрсетеді. Өткен жылдың өзінде электрондық үкімет порталы арқылы 34 миллионнан астам қызмет көрсетіліп, миллионға жуық лицензия мен рұқсат құжаты берілді. Мирлан Алтынбек, Жандос Бидабаров, Хабар 24, Астана. Қытайға сиыр етін экспорттауға байланысты барлық кедергілер жақын арада жойылады. Премьер-министрдің орынбасары, ауыл шаруашылығы министрі таяуда аспан асты еліне барған сапарында көршілермен осындай келісімге келді. Енді қос тарап бір айдың көлемінде осы уағдаластыққа қатысты ветеринарлық сертификатқа қол қоймақ. Содан кейін отандық етті тасымалдау тәртібі анықталады. Бүгін бұл туралы Өмірзақ Шөкеев Астанада Ұлыбританиялық инвестормен кездесу барысында мәлімдеді. Роберт Джон Добсон Еуропадағы ең ірі мал шаруашылықтарының бірін басқарады. Бүгінгі басқосуда екі жақ Батыс Қазақстан облысында жүзеге асып жатқан бірлескен жобаға инвестиция қойып, қазақстандық мамандарды Ұлыбританиядағы Думба зауыттарында оқытуға келісті. Бүгін Астанада Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахманов, Грузия вице-премьері және сыртқы істер министрі Михаил Джанилидзимен кездесті. Тараптар келіссөз барысында саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалар бойынша екі жақты қарым-қатынастардың жай-күйі мен келешегін талқылады. Сондай-ақ өзара мүдделік тудыратын халықаралық және өңірлік мәселелер турасында пікір алмасты. Кездесуде жаңа жібек жолы жобасын дамыту үшін Грузия еліміздің басты серіктесі екен айтылды. Бұл арада көлік транзиті басты рөл атқармақ. Қайрат Абдрахманов қос елдің сауда-экономикалық саласына ерекше тоқталып, оның болашағынан үлкен үміт күтетінін жеткізді. Бұл салаға екі жақты инвестиция тартылуы мүмкін екенінде сөз болды. Сондай-ақ министр Қазақстанның Грузия нарығындағы екі ірі активі Батуми теңіз порты мен мұнай терминалының жұмысы барынша дамып келе жатқаны туралы да мәлім етті. Кездесу соңында 2018-2020 жылдарға арналған іскерлік қарым-қатынас бағдарламасына қол қойылды. Қазақстан мен Грузия тәуелсіздікке қол жеткізіп, әлемдік қоғамдастықтың толық қанды мемлекеттері мен тұрақты әріптестері ретінде қалыптасты. Оны жұртшылыққа ол белгілі. Былтыр екі мемлекет дипломатиялық қарым-қатынастардың 25 жылдығын атап өтті. Осы кезеңде мемлекеттеріміздің арасындағы өзара сыйластық, сенім мен ашықтық қағидаттарына негізделген дәстүрлі достық қарым-қатынастар сақталып, нығая түсіп келе жатыр. Қарағанды облысында ақылды қала жобасы 11 бағытта жүзеге асып, тұрғын үй коммуналдық, шаруашылығы, білім беру, медицина, құқық қорғау, ауыл шаруашылығы секілді маңызды салаларды қамтиды. Ал оңтүстік Қазақстан облысында жалпы аумағы 1573,5 гектарды құрайтын Шымкент агломерациясын дамытуға басымдық берілмек. Мұндағы мақсат қала аумағындағы елді мекендердің әлеуметтік, экономикалық, инфрақұрылымдық мәселелерін шешу. Ал Ақтөбеде ел айна жаңа жобасы 2020 жылға дейін жүзеге асатын болады. Ақылды қала жобасы еліміздің барлық аймағында жүзеге асырылып жатыр. Мәселен, Қарағанды облысында 11 бағытта дамиды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, білім беру, медицина, құқық қорғау, ауыл шаруашылығы секілді маңызды салаларды қамтиды. Әсіресе кенді аймақта денсаулық сақтау саласына басымдық беріліп отыр. Безопасный город жобамыз бар. Он тек қана Қарағандыны емес, облыстың 5 қаласын қамтиды. 5 қаласын және бір ауданды қамтиды, Асқаровка ауданын қамтиды. Жаңа заман технологиялары Ақтөбеде айналып өтпейді. Ел айна аталған жоба 2020 жылға дейін жүзеге асады. Болашақ агломерация тұрғындары шаһар туралы ақпаратты смарт қосымшалары арқылы анықтап, қажетті қызметтерге қол жеткізе алады. 7000-нан астам бейне бақылау камераларынан бөлек, көлік нөмірінде бір жүйемен басқаруға мүмкіндік туады. Әр саланың өзі бизнес процесімен автоматтандырылып, содан кейін біздің мынау орталықтандырған базаға жүйістірілсе, азаматтардың қалада тұру ыңғайлы жағдайға өтеді деген ойдамыз.
Сонымен қатар Шымкент қаласы республикада алғашқылардың бірі болып білім беру саласын электронды жүйеге көшірді. Қазір қаладағы 459 балабақшада 69764 бала тәрбиеленіп жатса, соның 30400-і электронды жолдама арқылы балабақшаға қабылданған. Кез келген атана үйден шықпай отырып, балабақшаға баласын кезекке қояды. Сонымен қатар оның жалпы жай күйімен танысу мақсатында мысалған балабақшаның материалдық жағдайымен атана үйде отырып танысалады. Шымкент қаласын ауысумен қамтамасыз етіп отырған су арнасы серіктестігі толық автоматтандырылған. Судың көлемі мен қысымын жаңа технология арқылы 37 нүктеден бақылап отырады. Енді олардың санын 100-ге жеткізу көзделіп отыр. Тұтынушылармен де байланыс орнатылған. Электронды жүйеге өткізуді қазір толық қолға алдық. Барлығын біртіндеп отырып, мобильдік байланысын нөмірін аламыз. Электрондық пошталарының адресін аламыз. Біздің жұмысымыз одан ары қарай автоматты цифрлы технологияны дамытуға қадам басады деп ойлаймын. Жандос Жұмабек, Ардақ Қабғанов, Мансұр Есқожин, Хабар 24, Шымкенттен. Нобель сыйлығының лауреаты, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің су және табиғат апаттары мәселелері жөніндегі кеңесшісі Райек Вон Чунг Еуразия ұлттық университетінде студенттерге дәріс оқыды. Іс-шара Global Challenges Summit 11-ші Астана экономикалық форумы қарсаңында өтті. Құрметті қонақ көмір мен мұнайды алмастыратын баламалы энергия көздерін дамытудың маңыздылығына тоқталды. Сонымен қатар Экспо 2017 көрмесінде халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығының құрылуы құптарлық іс екенін айтты. Райек Вон Чунг Астана жасыл экономикаға көшуде орталық хабқа айнала бастағанын атап өтті. Алдағы 5-10 жылда адамның тікелей араласуын қажет ететін мамандықтар айтарлықтай азаяды. Сарапшылардың айтуынша, қазір ақпараттық технологиялар қарқынды дамып жатыр. Сондықтан көп ұзамай адамның қолымен атқарылатын қызмет түрлері техникаға жүктелуі мүмкін. Осы және жаңа адам әлеммен байланысты өзге де мәселелер Астана экономикалық форумында талқыланады. Болашақтың мамандықтары жайлы Нұршапағат Несіпбаев баяндайды. Судья, спорт төрешісі, сақтандыру бойынша бағалаушы және әкімшілік қызмет жөніндегі көмекші. Көп ұзамай бұл мамандардың қызметін толықтай техника атқарады. Сондай құқық саласындағы хатшыларды, сауда менеджерлерін, тіпті тауар жеткізушіні де арнайы роботтар алмастырады. Әлем ғалымдары алдағы 5-10 жылда қазіргі мамандықтардың 50% түбегейлі өзгереді деген пікірде. Олардың арасында журналистика да бар. Журналистика входит именно в ту профессию, которая... Өкінішке орай журналистикада, яғни бұл мамандық иелеріне сұраныс төмендейді. Жалпы қызмет көрсетумен байланысты мамандықтардың басым көпшілігі автоматтандырылады. Бұл үрдіс ақшта алдағы 3-7 жылда жүзеге асады, ал бізге бірнеше 10 жылдықтан кейін келеді. Білім беру саласында ауқымды өзгерістер күтіп тұр. Экономикалық зерттеулер институты мамандарының айтуынша, біздің жоғары оқу орындарындағы оқыту жүйесін жетілдіру қажет. Себебі жаңа әлемнің адамдары алдымен бірден бірнеше сала бойынша жұмыс істеуге бейімделуі керек. Сонда ғана оны техника алмастыра алмайды. Уметь общаться с людьми, быть лояльными. Адамдармен тіл табыса білу, шыдамдылық және жылдамдық сияқты қасиеттер жоғары бағаланады. Кез келген жағдайға икемделіп, бір уақытта бірнеше бағыт бойынша жұмыс істеу мүмкіндігі де ескеріледі. 10 жылдан кейін адам бойындағы бұл қасиеттер білімнен де жоғары бағаланады. Бұл экономикалық форумда талқыланатын негізгі бағыттардың бірі. Әр саланың тізгінін ұстап жүрген шетелдік мамандар өз ойларын ортаға салады. Аталған тақырып бойынша өтетін отырыстардың біріне Назарбаев университетінің президенті жетекшілік етеді. 2008 when the first economic forum. Мен 2008 жылы өткен тұңғыш Астана экономикалық форумына қатыстым. Жыл сайын бұл жиынның мәртебесі биіктеп ауқымы кеңейіп келеді. Астанаға белгілі ғалымдар, Нобель сыйлығының лауреаттары жиналады. Бұл халықаралық аренадағы Қазақстанның беделін одан әрі көтере түседі. Биылғы форумда өткір мәселелердің шешімі табылатын пайдалы жиын болады деп есептеймін. Жаңа адамның әлем аталатын сессияда гендерлік теңдік, азаматтық қоғам және өнердің дамуы сөз болады. Аталған тақырып бойынша баяндама жасайтын меймандардың есімдері белгілі, тыңдаушылар да әзір. Ал форум жұмысы 17 мамырда, яғни ертең басталады. Нұршапағат Несіпбаев, Асхат Қарағойшеев, Хабар 24, Астанадан. Сонымен ертең Астана экономикалық форум басталады. Атаулы шараға бүгінде 111 елден барлығы 5000-ға жуық қатысушы тіркелді. Сондай-ақ 1000-ға жуық журналист, оның ішінде 120-сы өзге мемлекет тілшілері жалпақ жұртты форум жаңалықтарымен хабардар етпек. Естеріңізге сала кетейік, жиынға қатысушыларды тіркеу форум аяқталғанша дейін ашық.
15 миллиард теңге игерілмеген. Қазына қаржысының әрбір тейінін есептейтін есеп комитетінің төрайымы былтырғы жылдың бюджетінің атқарылу барысы жайында осылай деді. Жалпы алғанда 500 миллиард теңгеден астам қаражат тиімсіз жұмсалған. Атап айтқанда 137 миллиард теңгенің құқық бұзушылығына жол беріліп, оның басым бөлігі кері қайтарылды. Дегенмен бюджет кірісі 9,5 триллион теңгеден асты. Ал шығыс көлемі шамамен 11 триллион теңге. Депутаттар шенеуніктерге қаржының мақсатты жұмсалуын қадағалауды күшейту керектігін ескертті. Бұл туралы парламент мәжілісінің депутаттарына 2017 жылғы республикалық бюджеттің атқарылуын баяндаған жиында айтылды. Экономиканың өсу қарқыны 4% құрады. Негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі 5,5%-ке ұлғайды. Өсім нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы мен индустриялық инновациялық дамытудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде индустриялық инновациялық және инфрақұрылымдық жобаларды іске асырумен байланысты болады. Қазіргі азаматтық қоғамды не алаңдатады? Мемлекеттік органдар мен халықтың арасындағы сенімді қалай нығайту керек? Технологиялардың адам қауіпсіздігін сақтаудағы рөлі қандай деген мәселелер Еуразиялық медиа форумда талқыға түседі. Сарапшылар халықтың мемлекеттік қызметке, әсіресе құқық қорғау саласына деген сенімі азайып кеткенін айтады. Бұл тығырықтан цифрландыру арқылы шығуға болады дейтіндер де бар. Алайда цифрландырудың ар жағында не күтіп тұрғанын ешкім білмейді. Бұл ғаламдық мәселелер Алматыда өтетін форум сессиясында әңгіме арқау болады. Әлемдік медиа нарықта көп оқылып, көп айтылатын мәселелер осы форум аясында талқыланбақ. Во всем мире население, к сожалению, не доверяет не только власти, оно не доверяет медиа. Біз түрлі бағытта терең зерттеу жүргізіп келіп, жалпы әлем бойынша халықтың мемлекеттік органдарға деген сенімі төмендегенін байқадық. Қазір халық билікке ғана емес, медиаға тіпті бір-бірлеріне сенуден қалып барады. Бұл әлемді көрдіз. Сарапшылар осы дағдарыстан шығу жолы цифрландыру дейді. Егер қызмет көрсету цифрлы жүйеге өтсе, күдіктену азаяды. Жемқорлыққа тосқауыл болады. Сол арқылы сенім де артады. Біз форум сессиясында цифрландырудың халық пен билік арасындағы сенімге қаншалықты әсері бар екенін талқылаймыз. Бүгін Елордада Әзербайжан халқының жалпыұлттық көшбасшысы Гейдар Алиев туралы еліне жол ашқан атты кітаптың тұсаукесер рәсімі өтті. Бұл туындыда бауырлас мемлекетті 10 жыл басқарған беделді саясаткердің еңбек жолы мен тұлғалық қасиеттері айшықталады. Сондай ақ Әзербайжан халқының тағдыры мен ел болып қалыптасу тарихы суреттеледі. Еліне жол ашқан кітабы бұл шығарманың қазақ тіліне аударылған нұсқасы. Ол осыдан 5 жыл бұрын, яғни Гейдар Алиевтің 90 жылдығына орай алдымен Әзербайжан тілінде жарық көрген болатын. Қазіргі таңда әлемнің бірнеше тіліне аударылған. Енді кітап қазақстандық оқырман қауымға ұсынылып отыр. Оның алғы сөз мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жазып, үзеңгілесі болған тұлға жайлы естеліктермен бөліскен. Белгілі саяси қайраткерлер негізінде мемлекеттіліктің тұтастығын сақтап жөндегі Гейдар Алиевтің ерекше мінезін айтады. Сонымен қатар біздің да президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ерекше қалыптасқан достығын айта біле. Осы күрделі кезеңде 90 жылдардың басында мемлекеттердің тәуелсіздігі мен егемендігін нығайту барысында одан әрі барды түркі тілдес елдерінің арасында қалыптасқан достықты күйретпеу, оны кеңінен одан әрі жаңағы нығайту жөніндегі екеуінің арасында қалыптасқан сондай бір ерекше қарым-қатынасты Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев естелігінде айтады. Астанадағы оқушылар сарайында ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов түрлі төтенше жағдайларда ерлік көрсеткен 20 батыр баланы марапаттады. Салтанатты іс-шараға еліміздің әр аймағынан келген жеткіншектер қатысты. Бұл балалардың барлығы да қысылтаяң шақта батылдық танытып, адам өміріне араша түсті. Сол арқылы көпке үлгі көрсетті. Елімізде осындай батыр балалар барда аға буын Қазақстанның болашағына сеніммен қарайды. Біз сіздерді мақтан тұтамыз деп атап өтті министр. Қалмұханбет Қасымов батыр балаларды төтенше жағдайдағы ерлігі үшін медальдермен марапаттап, бағалы сыйлықтар табыстады. Ардақты көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Өзге де жаңалықтарды 24.кз сайтынан таба аласыздар. Арнамыз қосулы болсын, эфирде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.